Сондай Қарағанды облысы Абай ауданында ауа райының қолайсыздығына байланысты төтенше жағдай жарияланды. Жолдарда мыңға жуық көлік кептелісте тұр. Өте көп көлік кептелісте тұр. 500-ден асып жығылады. Көлігімнің сынғанына 3 күн болды. Тұрмыз, діттеген жерімізге жете алмай тұрмыз. Қазіргі уақытқа дейін қар құрсауынан 300-ден астам жеңіл және жүк көлігі 20 автобус шығарылды. 188 адам құтқарылып, 350 кісі қауіпсіз жерге жеткізілді. Республикалық маңызы бар жолдарды ағылпадан тазартуға 150-ден астам техника. Ал облыстық маңызы бар жолдарды тазалауға 60 техника жұмылдырылды. Ал ақтүтек боранның астында қалған жолаушылар жол бойындағы дәмханалардағы азық түлік пен тамақтың қымбат екенін айтып шағымдануда. Облыс әкімдігінің мәліметіне сүйенсек, жергілікті билік қар құрсауында қалғандарды ас ауқатпен қамтамасыз етуде. Қазір зардап шеккен жүргізушілерге жанар жағармай беру мәселесі қарастырылуда. 800-ден астам құрғақ азық, 200 бөлке нан, 400 литрден астам су бөлінді. 150-ден астам адам дәмханада ыстық аспен түстенді. 30 желтоқсанда жел күшейіп, қарлы боран жалғасатыны жайлы дабыл ескертілді.